Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалық студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көріптеріңіз. Талап сақталмаса, қатаң карантин режиміне қайта ораламыз, дейді еліміздің бас санитар дәрігері. Соңғы аптада Қазақстанда коронавирус жұқтыру қарқыны 15%-ға көбейген. Прирост заболеваемости по республике в течение недели колебался в пределах от 2% до 5%. Өткен аптадағы скрининг кезінде 80%-ға жуық науқас анықталды. Белгілі бір ұжымдар арасында да инфекция жұқтырғандар көбеюде. Таза су айдындары науқаны жалғасып жатыр. Қараталдық табиғат қорғаушылары өзен көлдерді браконьерлер құрған аулардан тазартуда. Отыз күнде 30 баспана. Харекет қайырымдылық қоры Рамазан айында көп балалы 27-ші отбасына баспана сыйлады. Отбасыларымызбен бірге бақытты болыңыздар. Талап сақталмаса, қатаң карантинге қайта ораламыз. Соңғы аптада Қазақстанда коронавирус жұқтыру қарқыны 15%-ға көбейген. Бұл туралы еліміздің бас санитарлық дәрігері Айжан Исмағамбетов айтты. Соңғы аптада коронавирус жағдайларының көбеюіне тестілеу көлемінің өсуі, жұмыс орындарында қызметкерлердің вирусты жаппай жұқтыруы, науқастардың медициналық көмекке өздерінің жүгінуі себеп болып отырғаны көрінеді. Төтенше жағдай аяқталса да карантин біткен жоқ, мұны ел президенті о баста айтқан, бірақ екі айға жоқ үйде қамалған жұрт тыңдап жатқан жоқ. Маскасыз, бір реттік медициналық қолғапсыз кіруге болмайды деген жазуды елепте жатқан ешкім жоқ. Бұл бейқамдыққа бүгін елордада қайта іске кіріскен ойын-сауық орталықтарымен моншаларды қосыңыз. Барлық санитарлық ереже сақталады дегенмен дүкеншілерден күнде коронавирустық инфекция анықталады, дейді бас санитарлық дәрігер. Было проверено 358 объектов. Из них Нұрсұлтанда өткен бірнеше күнде 358 нысан тексерілді. Оның ішінде 85 нысанның талаптарды орындамаған анықталды. Бұл талаптар азық-түлік және азық-түліктік емес, басқа да дүкендерде сақталмай отыр. Сатушылар маскасыз, қолғапсыз, қорғаныш құралдарынсыз жұмыс істеп жатыр. Нан өнімдерін сақтау шаралары орындалмаған. Стоматологиялық нысандар мен сұлулық салондарында да солай. Нұрсұлтанда күнде дерлік түрлі дүкен сатушыларының арасынан коронавирус жұқтырғандар анықталып жатыр. Бас санитар карантин ережелері қатаң сақталмаған жағдайда ел экономикасына тікелей әсер ететін ірі компаниялар мен зауыттардың жұмысын тоқтатуға мәжбүр екенін айтты. Мысалы, теңіз кенішіндегі жұмысшылар арасында ковидтің таралуы азаймай тұр. Қазір онда вирус жұқтырған 935 адам бар. Прирост заболеваемости по республике в течение недели колебался в пределах от 2% до 5%. Өткен аптадағы скрининг кезінде 80%-ға жуық науқас анықталды. Белгілі бір ұжымдар арасында да инфекция жұқтырғандар көбеюде. Мысалы, теңіз кешенінде 935 жағдай тіркелді. Шымкенттегі Петро Қазақстан қызметкерлер арасында 101 адам вирус жұқтырған. Қарағанды облысындағы Қазақмыс корпорациясында 34 жағдай тіркелді. Үй карантиніне оқшауланған адамдармен байланыста болған 69 тұрғыннан тағы вирус анықталды. Вирус ешқайда кеткен жоқ, қайта таралуы да азаймай тұр. Бас санитар дәрігер бұлай жалғаса берсе, карантин режимін сақтамаған жағдайда қайта төтенше жағдайдың орнауы мүмкін екенін ескертті. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Өңірде таза су айдындары акциясы әлі де жалғасуда. Себеп, дәл қазір балықтардың уылдырық шашар кезеңі. Сондықтан Қаратал ауданының табиғат қорғаушылары қызу жұмысқа кіріскен. Олар су маржандарының Қытай ауларына шыршалып қалмау үшін көлді браконьерлерден құрған торлардан тазартты. Қаратал ауданына қарасты Қаңбақты мен Келте көлдерінің аумағы 400 гектарды қамтиды. Қазір бұл су айдынына үйректер мен аққулар да оралған. Ал жергілікті инспекторлар болса, су айлағы мен жануарларының қауіпсіздігін үнемі бақылауда ұстайды. Дегенмен браконьерлер де аз емес, оңтайлы сәтті пайдаланып, құралдарын көлге тастап үлгереді. Қытай аулары ине жібіндей жіңішке болса да оңайшылықпен үзілмейді. Ірілі ұсақты балықтар, баққа шаяндар бас аяғына шырматылып, 100 жылға дейін жата береді, шірімейді. Әсіресе су маржандарының қазіргідей тұщы суға бет алған кезеңінде келтіретін залалы орасан. При подъеме воды
Өзендерде су көтерілген кезде су қоймаларында түрлі балықтар уылдырық шаша бастайды. Біз бұл кезде барынша су жануарларының көбеюіне ықпал етуге тырысамыз. Суды тазалаймыз. Соңғы бірнеше жылда аталған табиғи су қоймаларында өнімділік едәуір артқан, балықтар көбейген. Мәселен, тек Қаңбақты көлінен жылына 100 тоннадан астам балық ауланады. Бұл да болса арнайы ұйымдастырылған жұмыстар нәтижесі. Табиғат қорғаушылары өзен көлдермен қатар жағалауды да жүйелі тазартып отырады. Көл жағалауындағы ауылдардың бірі Қарағым, 2000-ға жуық тұрғыны бар. Бұрындары мұнда балық қабылдау мекемесі болыпты. Тоқырау кезеңінен соң қалпына келтірілмеді. Әйтсе де тұрғылықты халық әдеттегідей балық аулап күн көреді. Осы таза су айдындар акциясын жылда біз осы жерде мектеп, жергілікті әкімшілік бізге белсенді көмектесетін. Қазір мына карантинге байланысты осы ауылдың жағы өзінің белсенділері, осы ауылдың волонтер дейді ғой, солар өз еріктерімен қазір халық көзі жиналып көмектесіп жатыр. Жалпы қараталдық инспекторлардың қорғауында бұл екі су айдынынан өзге Қаратал, Лепсі, Аягөз, Ақсу және Балқаш көлінің солтүстік шығыс бөлігі бар. Олардың жалпы аумағы 50 мың шаршы шақырымды құрайды. Меруерт Қыдырбайқызы, Назгүл Бошан, Мәулен Еспеков, Жетісу телеарнасы. Алматы облысының әкімдігі су басқан Мақтарал өңіріне өткен аптада 15 жүк көлігін тиеп гуманитарлық көмек жөнелткен. Жергілікті биліктің осы бір бастамасын жекелеген ауыл тұрғындарды іліп әкетті. Жамбыл ауданына қарасты Ақтерек ауылы соның алғашқысы. Елді мекен тұрғындары өздері ұйымдасып ортақ қолға қорға қаражат жинап бір аптада 1 миллионға жете қабыл ақша түсіпті. Азған азық түлік, тұрмысқа қажетті дүние мүлік және жеке бас гигиеналық заттар алынған. Жақында Мақтаралға жөнелтілді. Жетісудан жеткен көмекті Мырзашөлдің халқы зор ықласпен қабыл алды. Алғыстарын айтып батасын берді. Жалпы Ақтерек ауылының жастары соңғы жылдары қайырымдылық жасаумен жүйелі түрде айналысып келеді. Олар күздің күні жағдайы нашар отбасы балаларына киім кешек оқу құралдарын алуға жәрдемдеседі. Ал қыс айларында көмір түсіріп жайлы киімдермен қамтамасыз етеді. Елде төтенше жағдай жарияланып карантин басталғалы бұл істі жандандырды. Жақында қорға жиналған 250 мың теңгеге 30 отбасыға азық түлік алып берді. Ақша жинап бізді аманатқа тапсырды деп жіберген. Енді біз сол осы жақпен хабарласып адамдарына не керек, сол зат керек зат дегенмен осы заттарды алып келіп отыр сіздерге. Көп ауылдан емес, кішігірім ауылдан келіп отыр, Ақтерек деген ауылдан. Енді той болсын, бұл ешқашан осындай жаманшылық болмасын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, оразаларымыз қабыл болсын, ұстаған ораза дұға тілектеріңіз қабыл болсын, аман есен болайық. Қарекет қайырымдылық қоры 210-шы баспананы сыйға тартты. Осы жолы Алматы облысы Ескелді ауданының көпбалалы отбасы қуанышқа кенелді. Бұл қордың Рамазан айындағы 30 күнде 30 баспана акциясы аясында табысталып отырған 27-ші үйі. Кезекті көпбалалы отбасын қуанышқа бөлеу мүмкіндігі Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері Нұрбақыт Теңізбаев пен каратэден әлем чемпионы Мерей Сүйіновке бұйырды. Қос спортшы қасиетті Рамазан айымен құттықтай барып, балаларға сый сияпатын үлестірді. Артынша тосын сый көптен армандаған үйдің кілтін табыстады. Бүгінгі кілт табысты мерекемізге сіздерге беріп отыр екен. Осы табыстамыз. Сондықтан да мынау сізге отбасыларыңызбен бірге бақытты болыңыздар. Қарекет қайырым қорының атынан еліміздегі ең мықты деген осы қарекет қайырымға атсалысып жатқан үлкен кісілердің атынан сіздерге осы баспана кілтін табыстауға рұқсат етіңіздер. Бақытты болыңыздар. Алла разы болсын сіздерге. Бірінші енді алла, екінші сіздер енді рахмет баспана беріп жатқандарыңызға. Қор еріктілері бұл отбасын аудан орталығындағы жаңа қонысына алып барды. Аудан басшылығы да құттықтай келген екен. Шашуын шашып қарсы алды. Баспаналы болғандар риза, балалары шаттанып жүр. Алла тағаланың бір сіздерге шапағаты ғой осы ораза айында. Осы алты баланың нәсібі сіздерге, менде семьяларыңызда бұл
үлкөнүй шаңырақтарыңыз бийик болуп, іші енді балаға толып отыр, Алла тағаланың күшімен енді сырты малға толсын. Асылбек пен Баршагүл 6 бала тәрбиелеп отыр. Кенжесі мүгедек, 1,5 жаста. 2010 жылы Алтай асып ата жұртқа оралған, қоныс аударғалы пәтер жалдап келген. 5 жылдан бері мемлекеттік үй кезегінде тұр. Енді қор көмегімен жекеменшік үйге қол жеткізді. Отбасы тегіс қуанып, алғыс айтып жатыр. Мына міне қаракет қайырымдылық қоры деген жақсы болды. Біз сықылды мұқтаж азаматтардың әйтеуір бітті деп болса, кішкене қиыншылығын шешіп беріп көмектесіп жатқан. Сол жаңағы қаракет қайырымдылық қорының алғашқы ұйымдастырған кісі Гүлмира Мұханқызына, оның деген соң барлық салымшыларына, жаңағы талдықорғандағы барлық ерікті жігіттеріне Амангелді бауырымыз бастаған, Дауырым бауырымыз бастаған, басқасының бәрінің атын атай беретін емес, сол барлық сол талдықорғандағы сол қаракет қайырымдылық қорының сол ерікті азаматтарына шексіз алғысымызды айтамыз, Алла разы болсын. Ниет пейілдеріне қарай бұйырған, бау бақша егіліп, жеміс ағаштары жайқалып тұр. Қора қопса, моншасы тағы бар, жағдай жасалған. Жаңа үйде жаңаша өмір басталады дейді отағасы. Бұл анық. Алмат Хамид, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Шартарапқа шолу жасақ, бүгін әлемде 5 миллионға жуық адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 320 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 2 миллионға жуық науқасты айықтырып қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Грекияда шектеу шараларының жеңілдетуіне байланысты археологиялық ескерткіштер ашылды. Солардың бірі Афина қаласындағы Акропол. Жаңа ереже бойынша енді ежелгі қамал қаланы саяхатшылар таңғы сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін кіріп тамашалай алады. Адамдардың дертті жұқтырмасы үшін сақтық шаралары күшейтілген. Меймандар әлеуметтік арақашықтықты сақтап, беттеріне маска тағып жүруі тиіс. Сондай-ақ залалсыздандыру жұмыстарын жиі жүргізіп отыру қарастырылған. Айта кетейік, Грекияда мұражайлар келесі айдың 15-нен жұмыс бастайды. Ал елде туристік маусымды ашу шілде айына жоспарланған. Ал Сингапурде қоғамдық көлікте телефонмен сөйлесуге тыйым салынды. Билік мұндай шешімді коронавирустың таралу қаупі азайту мақсатында жасап отыр. Сондай-ақ тұрғындарды қоғамдық көлікте бір-бірімен байланыс жасауды азайтуға шақырды. Елде міндетті түрде қорғаныс маскаларын кию режимі сақталады. Осы арқылы билік бірқатар қауіпсіздік шарасын қабылдау арқылы індетті жоямыз дейді. Ел аумағында әлі төтенше жағдай күшінде болғанымен 1 маусымнан бастап көптеген кәсіпорындардың жұмысы жанданып, мектептер мен оқу орындарындағы сабақтар басталды. Адамдардың шамадан тыс толып кетпеуі үшін де қоғамдық көліктер барынша көбейтілмек. Кембридж университеті келесі оқу жылында дәрістерін тек онлайн өткізбек. Білім ордасы елдегі тәж вирусына байланысты сабақты бетпе-бет өткізуден бас тартуды жоспарлап отыр. Басшылық әлеуметтік арақашықтықты сақтау әлі де жалғасу мүмкін екенін ескертеді. Университет әзірге тек шағын топтарға дәстүрлі түрде сабақ өту мүмкіндіктерін қарастыруда. Топтаманы ғаламтар ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Бухенвальд, Освенцум, Дахау – бұл нацистік өлім лагерлері. Бұрынғы тұтқындар үшін соғыс қасіретін еске түсіретін мекен. Осы арада ашаршылық пен азапты бастан кешірген мыңдаған тұтқындар арасында қазақстандықтар да болды. Бүгінгі таңда Алматы облысында олардың 9-ы тұрады. Бірі Текелі қаласының тұрғыны Татьяна Грамницкая. Татьяна Грамницкая 95 жаста. Ол батыр ана, еңбек ардагері. Айта кетерлігі фашизм тұтқыны. Оның өмірінің бұл парағы қайғы мен қасіретке ұмытылмас естеліктерге толы. Небәрі 16 жасында туған жері Черниговта фашистердің қолына тұтқынға түседі. 1942 жылы өзі қатарлы жастармен Штутков концлагеріне жеткізіледі. Француз, поляк сынды тағы да басқа ұлт өкілдерімен бірге 2 жыл тұтқында болады. 1944 жылы аталған концлагерден қашып шығып, сол жылы отбасымен қауышыпты. Біз Калининградтан алыс кеткен жоқпыз. Қызыл әскер сол кезде лагерге шабуылдады. Адамдар жан жаққа қашты. Әсіресе әйелдер қашып үлгерді. Ал ер азаматтар оларды қоршап батысқа қуды. Білмеймін, үрген иттер атылған мылтық даусы ешкімге ештеңе түсінуге мұрша бермеді.
50-ші жылдардың ортасында Татьяна жолдасы Григорий екеуі Текелі қаласына көшіп келеді. Олар өз шешімдеріне еш өкінбепті. Қорғасы мырыш комбинатында ұжыммен бірлесе тату-тәтті жұмыс істейді. Кейуана осы күнге дейін бұрынғы әріптестері мен қызметтестері арасында да құрметке ие. 29 жасында осы Текеліге келіп тұрған жас кезінде, 30-ға толмай. Содан мен осы жерде қазір 65 жыл өмір сүрді осы Текелі қаласында. 30 жылдай комбинатта жұмыс істеді, свинцовый цинк комбинатта жұмыс жасаған. Өте бір сыйлы ардагеріміздің бірі. Сондықтан бұл кісіні біз жылда ескереміз. 9 мамыр алдында құттықтаймыз. Бұл апамыз 100 жасасын, ауырмасын. Әсіресе жастарға үлгі-үлгі болатын апамыздың бірі. Батыр ана менің күш-қуатым балаларым дейді. Ол 12 баласынан бүгінгі таңда 30 немере, 14 шөбере сүйіп отыр. Бар тілегі отаны мен елінің амандығы. Медет Жұмабай, Гүлмира Темірғалиева, Мадин Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Таяуда Талдықорғанда олимпиадалық стандартқа сай жабық су бассейні қолданысқа беріледі. Нысан заманауи технологиямен озық үлгіде салынып жатыр. Бітсе өңірдегі су спортының дамуына негіз болар анық. Мұнда жаз айларында су спортының 5 түрі бойынша қатысам деушілерді қабылдай бастайды. Зәулім жабық бассейн стратегиялық жағынан еліміз бойынша аса маңызды спорттық нысан. Ол қолданысқа берілген күннен бастап олимпиада және әлем чемпиондарының шығарына сарапшылар күмән келтірмейді. Мұнда нөмір бірінші олимпиадалық резервтегі балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің су спорты бойынша бөлімі орналасады. Оған жаз айларында қатысуға ниет еткен өрендер қабылдана бастайды. Қазірдің өзінде білікті жаттықтырушылар қарастырылып жатыр. Олар суға жүзу, биіктіктен секіру, аэробика, синхронды жүзу және ватерполдан жоғары санаттағы тәжірибелі бапкер болуы тиіс. Бүгінгі күнде міне құрылыс жұмыстары аяқталуға аз уақыт қалып отыр. Осы бассейніміз болашақта біздің қала тұрғындарына және облысымыздағы су спорт түрімен айналысатын жасөспірім ұлдар қыздарымызға болашақ жастардың бәріне осы үлкен мүмкіндік. Жоспар бойынша екі қабатты спорттық нысанда екі халықаралық стандартқа сай бассейн болады. Біріншісінің ені 25, ұзындығы 52 метр. Ол суға жүзу жарысына негізделген. Ал екіншісінде 5-тен 10 метрге дейінгі биіктіктен атлеттер суға секіріп, үздіктерін анықтамақ. 600-ге жуық көрермен жарысты тамашалай алады. Сонымен қатар әуесқойлар мен балаларға арналған бассейн де қарастырылған. Үстіңгі қабатта 7 спорт зал болады. Қазір құрылыс жұмыстарының 90% аяқталды. Маусым айында су спорт түрлері бойынша Қазақстан біріншілігін өткізу жоспарланған. Одан кейін әлем чемпионаттарын ұйымдастыру көзделіп отыр. Мұндай алып нысан Орта Азия елдерінде бірінші рет бой көтермек. Металл конструкция закончена на 100%. Металл құрау мен бетон құю жұмыстары 100%-ға аяқталды. Қазір бассейннің ішкі жағын гипсогордонмен қаптап жатырмыз. Аквапанельдер орнатып, спорт залдардың құрылысын жүргізіп жатырмыз. Жалпы негізгі күш екі бассейнге жұмсалуда. Жабық бассейннің халықаралық жарыстарды жоғары деңгейде өткізуге барлық мүмкіндігі бар. Мұнда болашақта су спорт түрлері бойынша Қазақстан құрамасы жасақталып, ірі оқу-жаттығу жиындары өтеді. Сарапшылар бұл нысаннан әлі көптеген дүниежүзі чемпиондары мен әлем рекорд иегерлері шығады дейді. Жарқын Ұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінге осы, біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыз.